Спорт жаңалықтарына тоқтала кетсек, құрлықтық хоккей лигасында бақ сынайтын Барыс Владивостокта Адмиралдан ұтылып қалды. Елордалық команданың осымен 8-ші рет жол болмай ұпайсыз қалды. Ойында мұз айдынның иелері 3-1 есебімен жеңіске жетті. Ал қазақстандық боксшы Геннадий Головкин Forbes нұсқасы бойынша табысты боксшылар рейтингісінде үздік бестігіне енді. Кезек спорт топтамасында. Хоккей ойынның бірінші кезеңінде командалар есеп ашалған жоқ. Екінші кезең басында Адмирал командасы алға шықты. Ойындағы бірінші шайбаны Артем Земченок соқты. 44-ші минутта Максим Казаков Моцайдын иелерінің ойындағы екінші шайбасын соғып, Барыс жағдайын қиындатты. 51-ші минутта елордалық команда сапынан Антон Сагадеев есепті қысқартты. Алайда ойынның соңғы сәттерінде Адмирал ойыншылары сапынан Алексей Андреев ашық қақпаға шайбаны дәл Барыс келесі ойының қаңтардың 16-сына Тольяттиде Ладаға қарсы өткізеді. Ойын Астана уақытымен сағат 21:00-де басталады. Орта салмақта WBA, IBO, WBC және IBF тұжырымдары бойынша әлем чемпионы. Қазақстандық боксшы Геннадий Головкин табысты боксшылардың үздік бестігіне енді. Арнайы рейтингті Forbes журналы жасаған. Бұл тізімде Гена 3-ші орынға тұрақтады. Журналдың мәліметінше Головкин WBA, IBF және IBO нұсқалары бойынша ауыр салмақтағы әлем чемпионы. Ұлыбританиялық Энтони Джошуадан кейін орналасқан. Ал бірінші орында бұрынғыдай мексикалық Сауль Канело Альварес тұр. Ақмарал Көпжасарова, Мұқан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.